Ислам танушы Мухан Исақанның қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Сирияда джихад бар ма? Сирияда джихад екі бастан белгілі жоқ. Неге? Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи уассалам білесіздер, джихадты үшке бөліп қарастырған. Имам Шафиидің атақты жаңағы үсулүл фиқха қатысты еңбегі бар, сонда түсіндіреді. Нәпсімен джихад, біліммен джихад және қарумен әскери джихад. Енді Сириядағы мәселе бұл қарумен болып жатқан джихад. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи уассалам өміріндегі егер соғыстар қарайтын болсақ, екі сипатты өрбігін көреміз. Бірінші, бұл қорғану мақсатында болған джихадтар. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи уассалам алғашқы Бәдір соғысы, Ухуд соғысы, Хандақ соғысында сырттан оккупация, агрессия жасаған мүшріктерге қорғану үшін соғыстан. Одан кейінгі болған Хайбар соғысы, Табук соғысы, Мута соғысы, Хунайн соғысы, бұл соғыстар стратегиялық қорғану мақсатында болған соғыстар. Яғни жаулау болу емес, қорғану мақсатында болған соғыстар деп айтамыз. Одан кейін Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам көз жұмғаннан кейін сахабалардың дәуірінде ислам басқа өңірлерге таратылу үшін әскери джихад пәтуасы берілді. Бірақ оның да алғы шарттары бар. Ислам соңғы дін болғандықтан бүкіл жер бетіндегі халықтардың бірі танылуы тиіс. Сол мақсатта Омар бен Хаттабтың кезінде мәселен Иранға фатх жорықтар жасалды. Әскери джихад жасалды. Фатх жорығы дегенімізде, фатх жорығы деген ислам дінінің насихатталуына ада күде қарсы тұрған саяси күшпен ғана соғыс жасалады. Иранды билеген сасанидтер династиясы өзінің территориясына ислам дінінің насихатталуына тыйым салды, соған байланысты әскери джихад фатх жорығы жасалды. Бірақ ол жерде Иран халқына жасалған жоқ. Ислам дінінің насихатталуына қалқан болып тұрған сасанидтер династиясы құлатылды да, оның ар шетіндегі бейбіт халыққа мешіт ашылып, құтпа оқылып, ислам таныстырылды. Ал исламды қабылдап, одан кейін қабылдамау халықтың өзінің еркіне қалдырылады. Енді Сириядағы мәселеге келетін болсақ, біз жаңағы Иранды сасанидтердің саяси жүйесін дарул харф немесе дарул күфр жүйесі деп айтамыз. Ал Сириядағы қазіргі саяси жүйені біз дарул күфрге жатса алмаймыз. Ол жерде ислам белгілі бір деңгейде өркен жайған. Мың жылдан астам уақыттан бері ислам ол жерде табан тіреген. Белгілі бір деңгейде біздің ахлус сүнна мәзхабтары дамыған. Сондықтан бір Башар Асадтың шияның әлеуия тармағын ұстағанына байланысты джихад бар деу, бұл әлбетте сөлекет, артық әңгіме. Бұл Сириядағы жағдай ислам фовтық алпауыт күштерін жасап қан ойындарының бірі.